Бүгін Қазақстан тәуелсіздігінің айғағы ұлттық валюта күні. Осыдан тура 25 жыл бұрын төл теңгеміздің тарихы басталған еді. 1993 жылдың 12 қарашасында Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаев ұлттық валюта енгізу туралы жарлыққа қол қойды. Араға 3 күн салып Қазақстанның ұлттық валютасы теңге айналымға енгізілді. Бүгінгі басқосуда белсенді жастар өздері дайындаған кәсіпкерлік ақша туралы бейнероликтерін көрсетті. Арнайы жазған баяндамаларын мамандардың алдында қорғап шықты. Сұрақ-жауап түрінде пікірталас өткізді. Жалпы осы бастапқы 2000 жылдардан бастап Қазақстан экономикасы қарқынды дамыды. Ол дегеніміз энергоресурстардың бағасын көтерілуі және де олардың финансияның көбеюі және де ішкі рынққа тарауы болып табылады. Бірақ та осы 2008 жылдан бастап қиындық шығып көре бастадық. Ширек қашыр ішінде теңгенің номиналы да дизайнында көптеген өзгеріске ұшырады. Соңғы жылдары ұлттық валютамыз барынша әлсірегені рас. Ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышевтің мәлімдеуінше, биыл қаңтардан қарашаға дейін теңге 12,7%-ға құлдырады. Қалтасында доллары да басқасы жоқ қарапайым халық ұлттық валютамыздың тұрақталғанын қалайды. Ну, теңгеге сенеміз ғой, енді өзіміздің неміз ғой. Теңгеміз, ақшамыз, иә. Енді болашақ жақсы болсын. Қайтеміз енді оған. Болашағын айта алмаймын точно қалай болатынын. Бәрі қымбат, теңгеміз топан болып баратыр. Енді болашағы жақсы болсын, қайтейін енді. Теңгемізді біз өзіміз құрметтейміз, енді бұл әйтеуір бағасы түсіп кетпесін дейміз енді. Оның жоғары жақтағы адамдар реттеп отыру керек. Халықтың банкі бар, банкінің бастықтары бар деген сияқты Данияр Ақышев дегендер. Бұл теңгенің құнын тек жоғарылата беру керек, бағасын өсіре беру керек. Сол үшін мынау кәдімгідей соның бағасын өсіріп, сол үшін еңбек жасау керек. Сенбегенде не істейміз? Ұлттық өзіміздің теңгеміз ғой. Сенеміз, орнына келетін шығар барлық бағам. 25 жылдық тарихында 4 мәрте құнсызданған теңгенің айырбас бағамы еркіне жіберілді. Қазір ешқандай дәліз шекара жоқ. Алғашында Ұлыбританияда басылған теңге қазір өз елімізде шығады. Банкноттар ұлттық банктің Алматыдағы банкнот фабрикасында, ал монета Өскемендегі монета сарайында басылады. 2 жыл бұрын қарбарысы бейнеленген 10,000 теңгелік британдық басылымдардың бірі жасаған ұлттық валюталар рейтингінде әдемілігі жөнінен көш бастады. Жұлдыз Мерханова, Алексей Оразов, Тәулік.